Автожолдардың сапасы бойынша Қазақстан 141 елдің ішінде 93-ші орында. Елімізде төселген жолдардың тек 9% 10 тоннадан артық салмақты көтере алады. Осыдан кейін әрі габаритті көліктер жолдардың тез бүлінуіне себеп болып отыр. Сенаттың кезекті отырысында депутат Рысқали Әбдікеров осылай деп үкіметке сауал жолдады. Шамадан тыс ауыр салмақты көліктерге шектеу жасалмайды. Көліктік бақылау инспекциясы дәрменсіз, дейді депутат. Елімізде ұзындығы 95600 шақырым болатын жолда небәрі 53 бақылау бекеті бар. Бұл ретте олардың санын арттырып, салмағы 25 тоннадан асатын жүк көліктерін заң шеңберінде технологиялық транспорттар санатына жатқызу қажет. Сонымен қатар, жүк тасымалын тексеруді полиция құзырына да беру керек. 2018-20 жылдары келтірген зияны 11 миллиардқа жуық теңгені құраса, тек 1 миллиардтан астам теңге ғана айыппұл салынған. Өз кезегінде Қазақстанның автожолдарында жүретін ауыр салмақты автокөліктердің 10% ғана бақылау бекеттерінде тексеріледі. Тұрғын үй құрылысына бағытталған нұрлы жер бағдарламасына бөлінген 874 миллиард теңгенің жартысы игерілмей қалған. Ал баспана кезегінде тұрғандардың саны артып барады. Сенатор Андрей Лукин тұрғын үйдің бөлінуі мен мұқтаж азаматтарға қатысты үкіметтен нақты ақпарат беруді сұрады. Баспана кезегінде тұрғандар бойынша Нұр-Сұлтан қаласы мен Алматы облысы көш бастап тұр. Қос шаһарда 90 мыңға жуық адам тұрғын үйге зәру.